Бірінші қыркүйектен бастап елордадағы мектеп асханалары қолма-қол ақшасыз есеп айырысуға көшуі мүмкін. Қалалық білім басқармасы осындай жаңалық енгізбекші. Қазір кейбір мектептерде оқушының бар жоғын білу үшін де осы көлік картасы қолданылып жүр. Былайша айтқанда, үшеуі біреуінде басы картаға уақытылы ақша салып отыру керек. Оған қажетті терминалдар мектепте орнатылған. Мамандар картаны барынша әмбебап қылуға тырысқандықтарын айтады. Мәселен, ата-ана баласының белгілі бір тамақ түрін алуын және күнде Мы уже успешно провели пилоты. Жобаны қаланың екі мектебінде сынақтан өткіздік. Екі нысанда екі әдісті тексердік. Біріншісі жаңағы автобустарда жүретін карточкамен тамақ үшінде есеп айырысу, ал екіншісінде арнайы мобильді қосымшаны қолдандық. Екеуі де тиімділігін көрсетті.